Ассалаумағалейкум көрермен, тікелей эфирде 7 күн және мен Айбек Қосан. Алдымен осы аптаның басты тақырыптарына тоқталайық. Түркі мемлекеттері ұйымының кезектен тыс саммитін өткізуге не түрткі? Тоқаев пен Ердоған қазақ-түрік қатынасының жаңа межесін белгіледі. Батыста төтенше жағдай, үй мен қораны су алып адамдар көшіріліп жатыр. Прокуратура оған кінәлілерді атады. Кіші қажылық немесе жұлдыздар жарысы. Қажылыққа кім? Кімнің қарсысына барып жүр? Ортақ ұйым құру күллі түркі жұртының арманы еді. Ол енді шындыққа айналды депті. Осы аптада Түркия мемлекетінің сыртқы істер министрі Мевлют Чавушоглу. Осы бейсенбіде түркі мемлекеттері ұйымы басшылары тағы жиналды. Бұл жолы Анкара ұйымының кезектен тыс отырысы өткен. Негізі бұл ұйымның саммиті күзде біздің Түркістанда өтуі тиіс еді. Бірақ 50 мыңға жуық адам қаза тапқан үлкен апаттан соң бауырлас мемлекеттер бір жиналып кеңесіп алғанды жөн көрген секілді. Тақырып талқылауға тұрарлық. Апат және төтенше жағдайлар менеджменті, гуманитарлық көмек. Негізі бұл шараны өткізу Әзербайжан президенті Ильхам Әлиевтің ұсынысы болған деседі. Бұл түсінікті де. Даулы Таулы Қарабақ мәселесінен соң қазіргіде қиын сәтте Түркияға қарымта қолдау көрсеткісі келеді. Жалпы осы жер сілкінісі кезінде түркі бауырлардың шынайы қолдауын сезіндік деген Режеп Тайып Ердоған ұйымға мүше 5 мемлекетке де ризашылығын білдірді. Қазақта қайғыны бөліссең азаят деген сөз бар. Ағайынның басына күн туғанда біздің халқымыз ешқашан қол қусырып отырмайды деді Қасым Жомарт Тоқаев та. 6 ақпанда түрік жерінде апат болғанда Қазақстан шұғыл түрде 1 миллион доллар қаражат бөліп, құтқарушылар мен дәрігерлерін көмекке жіберген. Барша халық жұдырықтай жұмылып, 60 тоннадан астам гуманитарлық көмекті жиып буып аттандырды. Белсенді азаматтар Түркияның Қахраманмараш қаласында киіз үй қалашығын құрып, далада қалған жұртты паналатқаны тағы бар. Түбі бір түркі мемлекеттері ұйымының кезектен тыс саммитінде біздің президент Қазақстан Түркиядағы апат аймағында әлеуметтік нысан салып беруге дайын екенін айтты. Анкарадағы алқалы жиынның алдында Режеп Тайып Ердоған мен Қасым Жомарт Тоқаев өзара бір кездесу өткізген еді. Ол жүздесуде экономикалық мәселелер де талқыланды. Былтыр екі ел арасындағы сауда айналымы 6 миллиард доллардан асқан. Ендігі меже 10 миллиард. Қазақстанның тауарларын Түркия нарығына көптеп, көлемдеп шығаруға мүмкіндік бар. Ол үшін Транскаспий бағытының әлеуетін пайдалану керек. Демек, бірлескен инфрақұрылым қажет. Бұл сапарда тағы қандай мәселелер көтеріліп, келісімдер жасалды. Анадолы еліне барып қайтқан Риат Шонидің материалында. Жығылғанға жұдырақ, Түркия жұрты осыдан бір ай бұрын оңтүстік шығыста болған жойқын жер сілкінісінен енді есін жиып жатқанда Шарлы Урфа мен Адиаман өңірлерінде сел жүріп өтті. Салдарынан 14 адам қаза тапты. Үсті-үсті жоғалғандар да бар. Түркелдері басшыларының кезектен тыс бас қосуына себеп болғанда осы табиғаттың тосын мінезіне төтеп беру болатын. Жиын басталмас бұрын Тоқаев пен Ердоған жеке кездесті. Қос президент қос қолдап амандасты. Сосын жабық есік форматында келіссөз жүргізді. Кейін анықталғандай қос тарап екіжақты қарым-қатынасты талқылапты. Қазақстан мен Түркия тауар айналымын 10 миллиард долларға жеткізбекші. Бұл көрсеткіш көптен бері айтылып келе жатыр, бірақ жеткізер емес. Арадағы қазіргі тауар айналымы 6,13 миллиард доллар. Қазақстан президентінің ойынша жаңа межені бағындыруға орта дәліз деп аталатын Транскаспий халықаралық көлік бағыты көмек береді. Енді түркі мемлекеттері басшылары түгел жиналған саммит туралы. Айтпақшы, жиынға Ердоған саммит өтетін конгресс орталығына да Қасым Жомарт Тоқаевты өз көлігімен алып келіп, диалогын жол жөнекей жалғастырды. Протоколда жоспарланбаған бұл әрекет бауырлас елдердің етіне жақындай түскенін аңғартса керек. Жалпы алапат апат кезінде алғаш болып Түркияға қол ұшын созғанда осы түркі мемлекеттер ұйымына мүше елдер еді. Бұны саммит барысында Режеп Тайып Ердоған ризашылығымен атап өтті. Кардештеримиз. Сын сағатта бізге ең бірінші болып түркі тілдес елдер көмек көрсетті. Алапат апат болған аумақта 14 миллион адам тұрады. Қазіргі таңда іздестіру құтқару жұмыстары толық аяқталды. Енді үйінділерді толық ашу ісі жүріп жатыр. Тағы жаңа баспаналардың да құрылысы басталды. Біз жыл соңына дейін 319 мың үйді салып бітіруді жоспарлап отырмыз. Ал жалпы 650 мың баспана салу көзделген. Бауырлас елдердің қолдауының арқасында біз қысқа мерзімнің ішінде апат болған аймақты қалпына келтіреміз.
Жалпы Түркияда болған табиғи апат 49 мың адамның өмірін жалмады. Өкінішке қарай, қаза тапқандардың арасында қазақстандықтар да бар. 105 секундта 14 миллионға жуық жанның өмірі түбегейлі өзгерді. Ал апат зілзаланың зардабын тартқан түрік елінің қайғысы, барша түркі жұртының қасіреті деді Қазақстан президенті. Жойқын жер сілкінісі еліміздің азаматтарын да бейжай қалдырмады. Біздің халқымыз бауырларымыздың басына түскен қиындықты бірге көтеруге атсалысты. Қазақта асар деген жақсы ұғым бар. Жұрт бірлесіп мұқтаж жанға көмек қолын созады. Осы мақсатта Қазақстаннан Анадолы еліне көптеген еріктілер келіп, аянбай еңбек етті. Түркі мемлекеттер ұйымына мүше елдердің кезектен тыс жиналысын Әзербайжан тарап шақырған болатын. Анадолы жерінде болған апат кез келген мемлекетте, кез келген сәтте қайталануы мүмкін. Сондықтан сын сағатта бірлескен іс-әрекеттерді нақтылап алу қажет. Kardeşlerimiz Türk Devletler Teşkilatı üyeleri oldu. Айталық, сел, зілзала, орман өрттері кезінде ұйымға мүше мемлекеттер бір-біріне қалай көмек көрсетіп алады? Мүмкін бір ортақ қор құру керек шығар. Жылдан бірлескен әрекет қалай жүзеге асырылу керек? Осы сұрақтарды жіті талқылау қажет. Өткен күннен алыс жоқ, келер күннен жақын жоқ деген қазақ аталарымыздың жақсы нақыл сөзі бар. Сондықтан алда болуы мүмкін табиғи апаттар кезінде біз не жасай аламыз? Сол мәселелерді пысықтау керек. Пысықтау қажет деген маңызды тұстарды президент Қасым-Жомарт Тоқаев та ұсынды. Біріншіден, табиғи апаттың алдын алу үшін күш жұмылдыру керек. Ұйым аясында төтенше жағдайлар мекемелерін бірлескен күшін жасақтауды ұсынамын. Оны Алматыдағы төтенше жағдайлар және алапат жер сілкіністерінің қауіп-қатерін азайту жөніндегі орталықтың негізінде ашуға болады. Бұл орталықты 2016 жылы Қазақстан және Қырғызстан үкіметтері құрған. Бірлескен күшке ұйымның азаматтық қорғаныс хатшылығы мәртебесін берген жөн деп санаймын. Ол апаттан зардап шеккен елдерге көмек көрсету жұмыстарын үйлестіретін болады. Іздестіру құтқару қызметтерінің дайындығын күшейту қажет. Осы ретте президент түркі мемлекеттері ұйымына мүше елдердің төтенше жағдай мекемелерінің күштері мен техникалық құрал жабдықтардың тізімін әзірлеуді ұсынды. Бұл өз кезегінде оқыс оқиға болған сәтте қай елде қандай керек жарақтың бар екендігін тез анықтап, апаттың салдарын жою үшін іс-қимылды үйлестіруге мүмкіндік бермек. Төтенше жағдайдың алдын алу үшін ақпарат бөлісіп, құтқарушылардың тәжірибе алмасуы өте маңызды. Биыл күзде Қазақстанда Қазқұтқару халықаралық оқу-жаттығу жиындары өтеді. Ұйымға мүше елдердің құтқару қызметтерін аталған іс-шараға қатысуға шақырамын. Айта кету керек, Түркиядағы алапат апат болғанда Қазақстаннан 100-ден астам құтқарушылар мен дәрігерлер аттанып, күні-түні тынбай еңбек еткен. Олар үйінде астынан 7 адамды тірідей алып шықса, 88 азаматтың жансыз денесін тапқан. Қазақстандық мамандардың шеберлігіне куә болған түркиялықтар тәжірибе алмасып, біліктіліктерін шыңдау үшін Қазақстанда оқу курстарын өтуге ниет білдіріп отыр. Бұндай ұсынысты Түркия тарапы тастаған болатын. Бұдан бөлек Қасым-Жомарт Тоқаев бауырлас елге апат аймағында әлеуметтік нысан салып беруге дайын екен жеткізді. Ал саммит қорытындысы бойынша мемлекет басшылары маңызды деген құжаттарға қол қойды. Олардың қатарында азаматтық қорғау механизмін, түркі инвестициялық қорын құру туралы келісімдер де бар. Түркі мемлекеттер ұйымының кезектен тыс өткен саммиті барысында 6 ақпанда Түркиядағы алапат апаттан қаза тапқандарды еске алу күні деп жариялау ұсынысы да айтылды. Осы және өзге де міндеттемелер мен бастамаларды бауырлас елдер Анкара декларациясын қабылдау арқылы бекітті. Ал ұйымның келесі 10-шы, яғни мерейтойлық саммиті Қазақстанда ертүріктің бесігі Түркістан қаласында өтеді. Жиынға қатысушылар күзге жоспарланған іс-шараның басты тақырыбы енді жағымды жаңалықтарға қатысты болады деген сеніммен тарқасты. Риат Шони, Ерлан Наурызбаев, Бақытбек Нұртаев және Алмас Омарғалиев президент телерадио кешенінің көмегімен 7 күн Анкара. Сәуір болмай, тәуір болмайтын сияқты. Көктем келді деп арқаны кеңге салып жүргенде аймақтарды су басты. Оңтүстіктің үрейін алып отырған үлкен су осы аптада батысты басып қалды. Ақтөбе облысында аудандарында ахуал қиындап, Жем, Сағыз өзендері арнасынан асты. Ел мен жерді су басты. Ойыл ауданында 105 тұрғын алдын ала эвакуацияланған. Атырауда да жағдай мәз емес. Күннің күрт жылынуына байланысты Ойыл, Сағыз және Ноғайты өзендері жылдағыдан ерте тасып, жағадағы ауылдарға қауіп төндіре бастаған. Қазгидромет су басу қаупі жоғары өңірлерді атады. Тізімге Қарағанды, Ақмола,
солтүстік Қазақстан, Қостанай, Ақтөбе, Батыс Қазақстан, Шығыс Қазақстан, Абай, Алматы және Жетісу облыстары кірген. Батыс Қазақстан облысындағы жағдай өз алдына бөлек әңгіме. 80-ге тарта үйге су кірген адам түгілі дала жануарының өзі суға батып, 100-ден астам адам, 100-ден астам киік құтқарылыпты. Даланы да, қаланы да су алып, жарық сөніп, жолдар жабылып жатыр. Әр көктемгі көрініс осы. Бұл жұмай қайталана береді. Себеп неде? Ең бастысы кінә кімнен? Қала суға толуын мамандар кәріз құдықтарының толғандығынан көрсе, облыстық прокуратура төтенше жағдайлар департаментін кінәлап отыр. Айтуларынша, мұз жару жұмыстарына тендерді кеш жариялаған. Облыста 200 өзен бар десек, соның 45-і көктем сайын арнасынан шығады. Юрий Ильин де Батыс Қазақстанның басшыларының су тасқынына дайындығын сылбыр деп сынаған есімізде. Қазақстанның бұл облысын былтыр да су басты. 70-тен астам үйге су кірді, 100-ге тарта мал қырылған еді. Арғысын қаза түсік, 2011 жыл оқиғалар еске түседі. 12 жыл бұрын 40 елді мекенде су басып, 9000 адам эвакуацияланған еді. Жалпы шығын 17 миллиард теңгеге бағаланған болатын. Сол кезде Батыс Қазақстан облысын басқарып тұрған Бақтықожа Ізмұхаметов қызыл судың қарқынын қайтару мүмкін емес болды деген еді. Жергілікті биліктің қазіргі айтып отырған уәжі де сонымен шамалас. Аймақтағы ахуал туралы Еркебұлан Смадияровтың материалын көрейік. Бүкіл осы 6 подъезд астық толып тұрған. Бұл Орал қаласының Мөңке ұлы көшесіндегі көпқабатты тұрғын үйлер. Қар күрт еріген күні ақ 8 ғимараттың жертөлесі әп сәтте суға толды. Жылда осылай болады. Мен айтамыз, тек бұларда тек шетін нәрсесі тек жылда осылай бензовозбен су сұрат болды. Су сұрат кетеді, ол проблем шешілген жоқ қой. Жер түлелерден 1000 текше метрден астам су шығарылған. Осы шағын ауданда тұратын 1000-ға тарта тұрғын бірер күн бойы жарықсыз қалды. Не жоқ, енді свет жоқ. Жағдай мынау ғой, свет та жоқ. Суда жоқ отырмыз. Кеше біз сабақ жасаған жоқпыз, бүгін жасаймыз. Кеше свет жоқ болған жоқ. Ал бұл медициналық колледждің жатақханасында болған жағдай. Оқу орнының жеке кәріз құдығы қар суымен толып, ғимараттың ішіне қарай тасыған. 150 студент қауіпсіз жерге көшірілді. Жатақхана уақытша жабылды. Бұдан бөлек шаһарда тағы 8 әлеуметтік нысанды су шайған. Қала аумағында қар суын ағызып жіберетін арнайы құбырлар желісі жоқ. Тасқын кезінде кәріз құбырларына едәуір күш түседі. Оны жаңартуға жергілікті билік енді кіріспек. Осы көктемде жұмыстарды толықтай бастап, жыл соңына дейін немесе жыл келесінің басына дейін аяқтауымыз қажет. Сол кезде ғана КНС 2-3-тер бізде толыққанды жұмыс жасай алады. Осы 3-4 КНС-ті қалыпқа келтірсек, қаламыздағы су мәселесі, кәріз мәселесі толықтай жойылады деп есептейміз. Орал қаласы Жайық, Шаған және Деркөл өзендерінің тоғысқан тұсында орналасқан. Жыл сайын көктемде бұл өзендерден тасқын қаупі болады. Осы аптада Деркөл өзенінің су деңгейі арнасынан асты. Мен қазір Ягодка саяжайында тұрмын. Өзеннің су деңгейі көтеріліп, саяжай аумағын шайып кеткен екен. Қауіп әлі сейілген жоқ. Мен қазір судың тек шеткі аумағында ғана тұрмын. Соның өзінде мінекей етігімді су бойлап кеткелі тұр. Демек, әрі қарай барудың өзі мүмкін емес. Саяжайда 50 шақты отбасы қысы жазы тұрады. Тасқын салдарынан 20 баспанаға су кірген. Тұрғындар қаладағы туыстарының үйіне уақытша көшіп кетті. Зардап шеккендер жоқ. Бірнеше ер адам саяжай аумағын күзетуге қалған. Я отказался от эвакуации. Мен эвакуациядан бас тартып, бұл жерді күзетуге қалдым. Отбасым қалада тұрады. Менің көршім кішкентай балаларымен бірге осында қысы жазы тұратын. Су тасқыны кезінде олар туыстарын паналауға кетті. Аудандардағы ахуалда ағайынды алаңдатып отыр. Қаратөбе ауданына қарасты Қоржын ауылы бірақ түнде аралға айналды. Қар суы ауыл айналасын қоршай ағып, көлік қатынасы үзілді. Құтқарушылар 16 адамды тік ұшақ арқылы аудан орталығына эвакуациялады. Оның ішінде 6 бала мен 2 жүкті әйел бар. Қоржынның дейтін жан жағы түгел су. Қазір судың кесірінен қатынас жоқ, бірақ біз дейтін сөзде өзіміздің судан өткізу трикол техникасын специально арнадық. Ақсай қаласының іргесіндегі Аралтал мен Қызылтал ауылдары да тасқын өтінде қалды. МЧС-тен адам келген жоқ бізге. Қал жағдайымыз сұрап, қалайсыздар деп ешкім келген жоқ бізге. Былтыр мына көріп отырсыз ғой, бугорды, мына қазды, сол бугорды ортасынан жолдар қалдырып кетті. Олар ортасына труба салу керек, салған жоқ олар. Істеген жоқ.
ар жак басы жырылып кетти мына бөгөт тийме мына аяк астын суу келип калды үлкен муз болуп агып атыр сол муздар өзеннин жинишке жерлерине келип жыйналат да кептелис тогузуп суунун армен кара жайыкка түшүүнө кедерги болуп азыр сол жаратын арнайы мекемени күтүп атырбыз сол жарып жиберсек бул суу өзүнүн арнасына кайтадан оролот жайык өзенинин суу көп узамай арнасынан асып кетүү мүмкүн мамандардын болжамы осундай азырдын өзүндө Орал каласынын тусундагы суу деңгээи былтырга максималдык көрсөткүчтөн асып үлгүргөн Ал Ақтөбе облысында тасқын су Қобда ауылының тұрғындарын әбігерге салды. Мұнда 15 үй, бір кәсіпкерлік нысаны, спорт кешені және мектеп ішіне су кірген. Ауылда төтенше жағдай режимі жарияланды. Мамандардың мәліметінше, тілсіз жау далалық алқаптан келген. Тұрғындар аудан орталығындағы 2 эвапунктке көшірілді. Поселкеге өте қауіпі жоғары болды. Себебі бұл поселкеде 6000 адам, 1500 үй тұрады. Соған байланысты тығыз іс-шаралар қолданудың арқасында Самара-Шымкент республикалық жолды бұзу арқылы суды біз басқа жаққа бұрып ағыз жердік. Ақтөбе облысының тағы бір ауданы Ойылда 3 бірдей ауылды су басу қаупі байқалған. Екпетал елді мекенінің 105 тұрғыны аудан орталығына эвакуацияланды. Қаратал ауылына да Ойыл өзенінің суы таяп қалған. Сондықтан оның бағытын бұру жұмыстары жүргізіліп жатыр. Ойыл ауданының Екпетал мектебіндегі 61 оқушы және Қобда ауданы бойынша 392 оқушы. Олардың онлайн білім алуына ешқандай да кедергі жоқ. Төтенше жағдайлар министрі Ақтөбе мен Батыс Қазақстан облыстарында тасқынға тосқын шаралары жалғасып жатқанын және қосымша күш жұмылдырылғанын мәлімдеді. Работа сейчас. Министрліктен қосымша күштік құрылымдар жұмылдырылып жатыр. Батыс Қазақстан облысына Маңғыстау мен Атырау облыстарынан құтқарушылар жіберілді. Жедел желі байланыс орталығына аймақ тұрғындарынан 300-ден астам қоңырау келіп түскен. Трансшекаралық өзендерге жоғары ағыстан келетін мол су мен алдағы ауа райын ескерсек, көктемнің салар әлегі мұнымен біте қоймайтын сыңайлы. Еркебұлан Смадияров, Елдар Аюпов, Жеті күн, хабар. Иә, көктем келсе осы су, сосын субсидия мәселесі күн тәртібіне шығады. Судың да сұрауы бар дейтін едік, енді субсидияның да сұрауын арттырамыз деп отыр Ауыл шаруашылығы министрлігі. Осыған дейін фермерлер қолдау платформасы арқылы мемлекеттен қолдау алып келді. Жыл басынан бері оның орнын жаңа сервис Госагро порталы басты. Бірақ Агропорталдан да ақау табылды. Бұл мәселе парламент қабырғасында да көтерілген еді. Депутат Евгений Больберг бұл жағдай көктемгі егіс науқанына дайындық тұсында, яғни шаруаларға жанар жағармай материалдары, тыңайтқыштарға, қосалқы бөлшектерге қаржы қажет болған кезде тіркелгені дұрыс емес деп сынады. Мәселен, жүйе субсидия алу үшін қажет барлық құжаттың жиынтығын қабылдамайтын көрінеді. Ал Ауыл шаруашылығы министрлігі жаңа порталды еріккеннен енгізіп отырған жоқпыз дейді. Министр Қарашөкеев осы портал арқылы субсидиядағы сыбайластықтың жолын кесеміз деп үмітті. Бұл салада жемқорлықтың көптігін антикорда айтып келген еді. 2021 жылдан бері 200-ге жуық жемқорлық фактісі тіркелген. Осыдан кейін субсидия берілетін салалар да қайта қаралып, бірер бағытты қаржыландыру тоқтаған. Қалай болғанда да қазақстандық фермерлер жалпы сомасы 24 миллиард теңгеден астам сомаға субсидиялауға 4000-нан астам өтінім беріпті. Әріптесім Индира Жылқайдарова жалғастырады. Бейбітшілік Толыбаев осыдан бірер жыл бұрын банктен 15 миллион теңге несие алып, шетелден 38 бас асыл тұқымды мал сатып әкелген. Сенгені субсидия болатын. 14%-пен алынған несиенің 10%-ын мемлекет жауап берсе, қалған 4%-ын өзі төлейтін. Госагро.кз жаңа платформасы енгізілгелі субсидиялай алмай сергелденге түсіп отыр. 70 миллион, 50 миллион деп алған шаруашылар бар осы ақшаны. Енді біз ақшаны алып, малды алып алғаннан кейін үкімет айтады 10%-ді төлемейміз дейді. 4% деп беріп, 14%-мен төлетіп отыр ғой бізге. Я, оған енді бүкіл халық бар қолында бар техникасын үйін залоққа қойған. Шаруа мал басын көбейте түсудің орнына сатып, несие төлеуге мәжбүр. Субсидиялай алмай жүргендер Қызылорда өңірінде көп. 300 фермер субсидиядан қағылған. Бар гәп жаңа платформаның жұмысы әлі жүйеге қойылмағандығында дейді олар. Госагро жаңа платформасы әлі күнге дейін әлі толық дайын емес. Арыздарды қабылдауға. Біздің мекеме арқылы алынған 180 шаруа қожалық бүгінгі күнге субсидияларын ала алмай отыр. Ол ақшалай көлемінде 300 миллион теңгедей, ал кредиттердің көлемі бүгінгі күнге 14%-бен 22% аралығында болып отыр.
Бұрын субсидия қолдау.kz платформасы арқылы бөлінетін, жаңадан іске қосылған госагро.kz веб-порталының сәтсіздіктерін Атамекен кәсіпкерлер палатасы да біледі. Білуінше, базалық интеграция шикі. Ел бойынша тек қаңтар айына ғана кәсіпкерлер 1 миллиард теңгеге жуық несие субсидиясынан қағылған. Мысалға, шаруалар өздерінің шот фактурасын тіркеген кезде оқылмай жатады. Жер актілері бар шаруаның қолында, дегенмен де базаны ашқан кезде, бин арқылы, ЦП кілті арқылы тіркелген кезде бұл жер телімдері көрсетілмей жатыр. Әр тараптың өз уәжі бар. Сәл күтсе, субсидия алады. Ауыл шаруашылығы министрлігі осылай сабырға шақырғанымен, бұл жерде басқа бір мәселенің ұшы көрінгенін айтады. Яғни, нақты іспен айналысып жүргендер ғана субсидияға ілігеді. Бұрын махинация көп болып, талай сәйкессіздіктің бет ашылды, дейді ведомствоның баспасөз хатшысы. Бұрынғыдай жүрдім бардым. Менің жерім шамамен мына жерде, шамамен осы жерге еге салам, соған маған бере салыңыз деген болқы-солқы өтініштер енді өтпейді. Мысалы, ауыл шаруашылығы министрлігінен жұрттың бәрі сұрайтыны эффективность. Пәлен миллиард субсидия бөлініп жатыр. Соның нәтижесі қайда деп. Бұрынғыдай 14 күн өтпей жатып электронды шот фактураны қайтарып бере салу олқы-солқы әрекеттер болмайды. Госагро.kz порталы арқылы 24,5 миллиард теңге субсидияға 4000-нан астам адам өтінім берген. 270 шаруаға 1,3 миллиард теңге қаражат мақұлданған. Оны атап айту керек, бұл былтырғы жылдың өтінімдері. Субсидия азаймайды. Керісінше, былтыр ауыл шаруашылығы саласына 440 миллиард теңге бөлінсе, биыл 450 миллиард теңге субсидия қарастырылған, дейді министрлік. Тек тиімділік керек. Шығыныңыз көрсетесіз, субсидия аласыз. Шығыныңыз көрсетесіз, субсидия аласыз. Все. Сіз айтып жатырсыз ғой, су, тұқым, минерал тыңайтқыш, ору, жинау бәріне беріледі. Бізден не талап етіп жатыр? Эффективность талап етіп жатыр. Президент өзі айтты, 2 триллион жібердік 5 жылда. Осы сарсанға салған субсидияның қайтарымы болса жақсы ғой. Біз тіпті сүттің өзін сырттан тасимыз. Былтыр сүт саласына 25 миллиард теңге субсидия бөлінгенін қайтейік. Сөрелердегі сүт өнімдерінің 30% импорттық. Дені Ресей, Беларусь, Қырғызстан тіпті Ираннан да жеткізіледі екен. Еттің жағдайы да мәз емес. Ресми мәлімет бойынша былтыр елімізге 145 мың тонна ет импортталған. Бұл экспорт көлемінен 4 есеге көп екен. Субсидиясыз шаруа бас көтермейді деген сірескен стереотиптен арылу керек, дейді экономистер. Не субсидия беру ережелерін пысықтап өнімді кепіл етіп беру керек, не механизмді түбегейлі ауыстыру керек дегенде пікір айтылып жүр. Біз субсидия беріп жатырмыз. Ішіндегі ол ақша қалай жұмсалып жатқанын қарамаймыз. Сіз уже айтуыңыз керек. Я мен бұл субсидияны алам, бірақ мен 5 жылдың ішінде жаңа өндірістерді енгіземін. Жай жеп жатыр. Ал үстемақысы еселі кредиттердің мәселесін фермерлер одағы басқа жолмен шешуді ұсынады. Несиеге субсидия беруді сыйыр құйымшақ етіп созғанша агробанк құру тиімді тетік, дейді. Біздің тарапынан бұған дейін де біз талай рет айтқан боламыз. Фермерлердің басын қатырмай, бірақ жүйеде агробанк құру керек деп. Ағымдағы жылға 140 миллиард теңгелі бағдарламасы арқылы белгілеп отыр ғой. Бұлардың көбі 5%-мен шаруаларға. Бірақ шаруалардың көбіне бұл қол жетімсіз. Себебі бұндағы кепілдік саясаты малын дұрыстап бағаламайды, алмайды. Жерін дұрыстап алмайды. Техникаларын алмайды, или ескі дейді. Оларға негізінен қаладан үй керек, сондай. Сарапшылар саланы дамытудың кешенді жобасы толық реформалануы тиіс деп санайды. Әйтпесе, біздегі жемқорлыққа цифрлық технологияның да тежеуі бола алмайтын түрі бар. 187 қылмыстық іс тіркелді 2021 жылдан бастап. Оның 70%-на жуық сотқа жолданды. 77 іс бойынша үкімдер шығып, 45-і әлі сотта қаралуда. Соңғы 5 жылда ауыл шаруашылығын дамытуға 2 триллион теңге жұмсалды. Биыл президент тағы да агроөнеркәсіп кешеніне деп 1 триллион теңге қаражат бөлуді тапсырған. Салынған ақша аз емес, тек алынған өнім қайда? Министрлік субсидияның сұрауын арттырамыз деп алақанын ысқылап отыр. Индира Жылқайдарова, Самат Сулейман, Жетігін. Алдағы бейсенбіде ораза басталады. Осы ретте көрерменге ұсынамыз деп жүрген бір тақырыбымыз бар еді. Ол қажылыққа бару. Рамазан айы жақындаған сайын кіші қажылыққа жіберетін кәсіпкерлердің саудасы қыза түскен.
Соңғы уақытта бұл кәдімгі бизнеске айналып барады деп алаңдайды діни басқарманың өкілдері. Қасиетті мекенге алып барып, алып келеміз деп жарнамасы жер жаратын тур фирмалар көбейген. Көбейген де дұрыс шығар, бірақ ішінде алаяғы да бар болып шықты. Басқасы басқа дәл бұл істе алданамыз деп ойламағандардың бірі біздің бүгінгі кейіпкеріміз Нарғыз Испаева болатын. Блогерлерге неге заң үкі шығармайды? Яғни, олар, мысалы, Kausar Travel компаниясын білмеген шығар, бірақ оны жарнама ретінде шығарған кезде неге оны тексермеске? Тексеріп барып неге осы халықты алдауды тоқтату үшін үкімет заңды шығарса, жақсы болар еді. Нарғыз әлеуметтік желіде жұлдыздардың жарнамасына сеніп, турфирмалардан қажылыққа жолдама сатып алған. Ақыры сапарға шықпай, сан соғып қалды. Бұл күні арызын арқалап жүр. Заңның кемшін тұсы сол, қызмет ұсынушыны жауапқа тартуға болғанымен, оны жата кеп жарнамалағандарды ешқандай сотқа, яғни жауапкершілікке тартуға болмайды дейді. Мұны Ішкі істер министрлігінің өкілдері растады. Бәлкім бұл іске Қазақстан мұсылмандары діни басқармасы араласу керек шығар. Ұйым үлкен қажылыққа апаратын компаниялармен жұмыс жолға қойылғанын айтып отыр. Биыл 18 туроператор таңдалыпты. Ал умраға араласуға қақымыз жоқ деп аттонын ала қашты. Бұл нарық бақылаусыз, қараусыз жатыр. Діни басқарма елде 6000-ға жуық туроператор бар десе, кейбір тіпті діни талаптарды білмейтінін, орындамайтынын ашық айтып отыр. Қажылықты қаржы табудың көзіне айналдырып, ант су ішіп, артынан айтқанынан оп оңай айнып шыға келетіндерге ұрынбас үшін қайтсе керек. Бұл нарықты реттеуге жалпы өзі бола ма жоқ па? Дана Алиева тараптар тыңдап қайтты. Нарғыз Испаева желтоқсанда кіші қажылыққа жолдама сатып алған. Ниет еткен келімекенге келіншек 23-ші қаңтарда шуы тиіс еді. Алайда жеме-жемге келгенде туркомпания өкілдері үш түйеде жоғалған. 23-іне келсек, офис жабық тұрды. Осылай дәл қазір көріп тұрғандай, және де 24-іне келдік. 24-іне Медет Мұратбайұлы осы Kausar Travel-дің басшысы өзі келіп, біздерге бүгіннен қалдырмай ақшаларымызды қайтарамын деген. Бірақ ол күні және де осы күнге дейін ақшамыз қайтарылған жоқ. Парызымды өтейім деп қарызға кірген жалғыз Нарғыз емес. Аталған турфирма 1300-ден астам қазақстандықты 350 миллион теңгеге алдап соққан. Көбісі полицияға арызданған. Нәтижесінде тәртіп сақшылары Kausar Travel-дің басшысы Медет Мұратбайұлын қамауға алды. 2023 жылы 26 қаңтарда Шымкент қаласы Еңбекші ауданының полиция басқармасы мен Kausar Travel компаниясына қатысты сотқа дейінгі тергеп тексеруді бастады. Яғни Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 190-шы бабы бойынша. Қазіргі таңда осы компанияға арызданған 700-ге таяу азаматшалар бар. Жалпы келтірілген мөлшер қазіргі таңда 350 миллионнан асты. Күдікті тұлға осы қаңтар айында қамаққа алынды. Тергеу ары қарай жалғасуда. Әлеуметтік желіні ашып қалсаңыз, әнші блогерсінде жұлдыздардың умра сапарына жарысып бара жатқанын байқайсыз. Алайда олардың дені өз қаражатымен барады десеңіз, қатты қателесесіз. Турфирмалар қажылыққа бару үшін жұлдыздарға арнайы бартер ұсынады. Бұл дегеніміз қарапайым айырбас. Яғни жарнама мында, ал жолдама қолда. Яғни сіздің бірге умра сапарына барып, ниет еткендіктен сіздерге билет бірінші алдағы уақытта алған қонақ болып сізді шақырамыз. Ниеттеріңіз қабыл болсын. Көз жасы, қуаныш, эмоция. Сол жанағы 1300-ден астам қазақстандықты алдап соққан алаяқ турфирманың тағы бір әккәлегі отандық жұлдыздарға кіші қажылыққа жолдама сыйлау. Тегін жолдаманы қалай ақтайды? Жатып алып жарнамамен мақтайды. Халық көреді, соған сенеді. Негізі мен соған сеніп келгенмін да, олар барып келген. Сосын жарнамасында ол Абай Асылхан айтқан, мен Kausar Travel-дің жұмысын жасап жатқан жұмысын бәрін түгелімен білемін деген да. Сондықтан біздер енді қажылықпен ешкім біздерді алдамайды деген оймен келгенбіз ғой. Олмен алдам қалдық. Осылайша қажылыққа бартермен баруға болады. Кәдімгі бизнес. Барып келген блогерлер мен әншілерге хабарластық. Сөзіне сеніп, сан соғып қалған халық туралы айтайық дебек, ешқайсысы тыңдауға құлық танытпады. Ертең менің абыройыма нұқсан келмейді ма деп оларды ойлану керек. Мен жарнамалап жатыр. Не үшін жарнамалап жатыр? Ол нәпсінің құлы болып қойғанда тиін тебен жаңағы бір барып келген, тегін барып келген үшін кез келген нәрсені жарнамалау өте ұят қылмыс ол. Оны олардың да жауапкершілігі. Оны оларда ойлану керек. Тегін берді екен деп жүгіре бермейді. Алмақтың да салмағы бар дейді.
Мамандар ең әуелі алданғандар жолдаманың құнына қызықса керек дейді. Себебі Умра сапарына аталмыш турфирма өзгелерден 200-300 долларға арзанырақ баға қойыпты. Турпакеттің ішіне ұшып барып келу, қонақ үйде тұру, медициналық сақтандыру, трансфер, гид қызметі мен шағын сыйлықтар кірген. Бірақ компания уәде еткен қызметтерін көрсетпек түгіл жұмысын да заңдастырмаған. Тіпті Қазақстан мұсылмандар діни басқармасының да тізімінде болмапты. Қажылыққа бір арнайы ашық конкурс жарияланады. Сол конкурсқа өткен компанияларға ғана діни басқарма қажылық орындарын бөліп береді. Ол міндетті түрде туроператор болу керек. Ол міндетті түрде еліміздің азаматтарын шетелге шығаратын оның заңдық құқықтары болу керек. Оның шетелге шығарып оларға жаңағыдай қызмет көрсету керек. Әртүрлі қызметтің түрлерін алып береді. Сол қызметтің түрлерін алып беруге қаржылық жағдай болу керек. Биыл Сауд Арабиясының қажылық және Умра министрлігі Қазақстанға 4000 қажылық орын бөлген. Болашақ қажыларды тасымалдау үшін діни басқарма елімізден сенімді деген 18 туроператорды таңдады. Олар қазір алдағы қажылық маусымына дайындықты бастап та кеткен. Осы бір аптаның көлемінде бағалар шығады. Сауд Арабиясынан қонақ үйлерді көріп, бағаларын салыстырып, өткен жылғы бағадан биыл 100 есе қымбат. Мысалға, өткен жылы 3000-ға алатын болсақ, қазір 6000-ға аламыз. 2 есеге өсіп кетті. Себеп арабтар бүкіл мұсылман елдерін бәріне квотаны көптен берді. Әрине, бұл қажылық бағасына да әсер етеді. Биыл қажылыққа аттану үшін кемі 6500 доллар керек. Осылайша үлкен қажылықтағы жұмыс еленгенмен кіші қажылықты қадағалауға діни басқарманың құзыреті жүрмейді. Себебі Умраға сапарды кез келген туроператорлар ұйымдастыра алады. 2019 жылдан бері екі елдің арасында туристік виза пайда болғалы ахуал одан сайын күрделенген. Кез келген адам визаны рәсімдеп, жаңағы болған ұшақ билеттерін алып, ана жақтан жаңа қонақ үй бар ма жоқ па, адамдарды ілестіріп, өзімен бірге алып кете алатын мүмкіншілік бар да. Біздің елімізде Умраға барушылардың бір жүйесі әлі қарастырылмаған, тәртіп орнатылмаған. Кез келген адам туркомпания аты бар заты жоқ, тіпті Умраға азаматтарды жаңағы 100-деп, 200-деп алып баруға мүмкіншілігі бар қазіргі жағдайда. Былтырғы маусымда үлкен қажылыққа 4000 адам барса, кіші қажылыққа 27000 жол тартқан. Ал биылғы көрсеткіш одан артып түседі. Умра сапарына аттанғандардың саны 8 айдың өзінде 30000-нан асыпты. Қажылық мәселесінде кішкене бәсекелестік, жаңағы анау барып мен де бара қояйын, болмаса анау жіберіп татанасы мен де жібере қояйын деген сияқты сондай бір жағдайлар ғой. Онысымен қажылық фирмалары қазіргі енді бізде ұзын саны бір 50-ден астам фирма бар шығар, менің естуім бойынша мүмкін одан да көп шығар. Бұлардың көбісі бұны бір кәсіп көзіне айналдырған. Яғни мәселе қанша адам көп апарса, сонша оларға кіретін түсетін пайда көп. Сондықтан да жаңағы танымал адамдарды жарнамалау, сондықтан да жаңағы бәсекелесіп жаңағы осындай мүмкіндіктер деп жарнамалау, сол себепті де азаматтардың қажылыққа баруға деген құлшынысы артып тұрған сияқты. Жалпы рухани дайын болу керек, шын ықыласпен бару керек, біреуге біреудің көзіне көрсету үшін емес, ұлы сапарды шынымен ниет ету керек. Өйткені жалпы қажылықтың бір даналығы ол қиямет күнінің бір көрінісі. Бұл қажылықтың хикметі сол, сондықтан бұл қажылық қыдыратын бір жер емес әрине. Сол үшін адам құлшылық жасаймын деген ниетпен шығу керек. Ниет бар, бірақ сенім аз болып тұр. Қажылыққа апарам деп мыңдаған халықтың миллиондаған қаржысын қағып алған алаяқ компания ақшаны әлі күнге қайтарған жоқ, қайтарғысы да жоқ. Даналиева, Аян Сәрсенбаев, Қанат Абедин, Сергей Трахтенберг, Жеті күн. Халқымыздың санын 20 миллионға ары санап, бері санап жеткізе алмай отырғанда азаматтарымызға азаптап өлтіретін кесел жабысты. Әрі ол дендеп барады. Әңгіме есірткі мен синтетикалық заттар жайында болмақ. Былтыр бір жылдың ішінде еліміз бойынша 3000-ға жуық есірткіге қатысты қылмыстық іс қозғалған. 70 жасырын есірткі зертханасы жойылып, 16 тонна есірткі тәркіленген. Үлкен әрі қауіпті сандар. Ішкі істер министрлігі қоғам үшін қауіпті бұл дерттің себебімен емес, салдармен күресіп жүргенін де мойындады. Енді елде есірткімен күрес мүлде басқа бағытта жүргізілмек. 3 жылдық жоспар әзір, ол бойынша енді халықты наркологиялық скринингтен өткізу басталмақ. Бәрін емес әрине, жұмыс істейтін жастарға, қоғамдық көлік жүргізушілеріне, құқық қорғау органдары және әскери қызметшілер сияқты реттелген топтар тексерістен өтеді. Жыл басынан бері есірткі сататын 600-ден астам сайт бұғатталған, алайда жаңа сайт ашу оңай, оны қайта анықтау қиямет. Сондықтан жасанды интеллект жүйесін іске қосуда жоспарда бар. Ішкі істер министрлігі жоспар жүзеге асса алдын алу, емдеу және қылмысты әшкерелеу жұмыстары едәуір жеңілдер еді дейді. Осылайша құқық қорғау органдары алдағы 2 жылда жең тұрып
нашақорлыққа және де есірткі бизнесіне қарсы үлкен күресті бастамақшы. Негізі бұл күрес тоқтаусыз жүріп жатыр. Бірақ бір қызығы, Ішкі істер министрлігінің бас ғимаратынан 4-5 шақырым жерде орналасқан көп қабатты үйден тұтас есірткі лабораториясының анықталғаны сол күрестің кері көрсеткіші емес пе? Нашақорлықтың алдын алу үшін енді скрининг жасау заң жүзінде қалай іске асады? Ауғанбек Манарбекұлы анықтап көрді. Мен өзім синтетикалық наркотикті осы бір жыл бұрын ғана бастадым. И 4 ай қолдандым, и 4 айдың ішінде мен өмірім бұчыт болып кетсе болып кетті деп айтсам да болады. Себебі синтетикалық наркотик, ол там растительный наркотика немесе алкогольға қарағанда оның әсері басқаша. Адам өз-өзін жоғалтады, сол кезде адамдың бүкіл принциптері бұзылады. Жанұя, жұмыс, достар бәрі шетке қалады. Наркотикті қайта қолдану үшін кез келген іс-әрекетке барады. Серік синтетикалық есірткіні студент кезінде татып көрді. Әуелдегі жаяу естік бара-бара басыбайлы тәуелділікке алып келді. Оның үстіне қол жетімді. Телеграмға кірсең синтетикалық есірткінің сан түрінің саудасы қызып тұр. Өзіндік маркетингі қалыптасқан. Мен ең алғашқы рет растительный наркотиктар телеграм желісінен тоже алған 2017-2016 жылдары. Ол кезде группада 100 адам болды. А қазіргі таңда группада 3000-4000 адам. И оның бәрі адамдар, ол тұтынушылар. И мысалы 16 жылдары 2-3 группа болса, қазіргі таңда ол группалар там, білмеймін, 100-ден асқан шығар. Спайс, тұз, меф, тағысын тағы. Тыйым салынған заттардың тізімі мыңға жуықтаған. Бүгінде синтетиканың шынайы қаупын ескермегендер көбейіп, нашақордың әлеуметтік бейнесі өзгерді. На самом деле, портрет нынешнего нашақор. Шындап келгенде қазіргі нашақордың әлеуметтік портреті бұрынғы подъезде ине салып, көшеде жығылып жататын адам емес. Қазіргі нашақордың жұмысы, мамандығы бар, әлеуметтік желіде белсенді. 20-40 жас арасындағы табысты адамдар. Бірақ олар өздерін тәуелді екенін мойындамайды. Арасында бір тұтынып, буын босатып жүрміз. Мен кез келген уақытта қойып кетем дейді, бірақ қоя алмайды. 13 тонна шикізат, бұдан 2 тонна дайын мефедрон немесе 40 000 доза алуға болады. 8 зертхана жабдығы. Бұл арнайы операцияға күш құрылымдары бірнеше ай бойы дайындалды. Бірлескен топ қаржы ағынын, прекурсорлардың трансшекаралық тасымалын бақылаған. Ақыры аса ірі қылмыстық топ құрықталды. Олар Қазақстанда жаңағы толығымен қамтамасыз етпекші болған, былайша айтқанда ниеттенген солай. Ал енді біз олардың жолын кестік. Қаншама халыққа қауіп қатер төніп тұрған алдын алдық. Енді одан төмен қарай зертхана ұйымдастырушылар, зертханадан төмен қарай жаңағы көтерме сауда жасап 2 кг 3 кг тығып кететіндер, одан төмен қарай жаңағы 2-3 кг-ды жаңа сілтеме арқылы алып ап нарық бағасынан қымбатқа, оны жаңағы доза дейді ғой, бөліп-бөліп жаңағы фасават етіп бөліп былайша айтқанда бірден сатуға. А енді закладчиктер, одан да төмен тұрған адамдар, жаңағы көбінесе ол жерге жастарды, жұмыссыздар түсіп қалады. Есірткі саудасының көрігін қыздырып тұрғандар осы закладчиктер. Соңғы 5-6 жылда Қазақстандағы синтетика нарығы 10 есе ұлғайған. Телеграмдағы сауданы білмейтін жастар жоқ тыңғасы. Баткетін дос деп ойлаймын, ол ашық айтқанда. Кез келген адам сонымен қолданылады. Қазіргі жастар көбісі құныған осы заттарға. Ақша табу оңай жолмен. Өмірде көп қызық бар, одан басқасы. Зачем он здоровьем нахуй? Қазір бәрі қымбаттап отыр, ақша керек әр жастарға. Сол үшін қызығып барады деп ойлаймын енді. Бірақ оның оған кедергі жасау үшін негізі Telegram, ВК полностью соны контролировать ету керек сияқты. 10 шақты жыл бұрын химиялық жолмен өндірілген есірткі шегара асып келетін. Қазір өндіріс өз ішімізде орнығып алған. Былтырдың өзінде 70 жасырын зертхана анықталды. Химиялық жолмен синтездеу әдісі әркімнің қолынан келмейтін іс дейді мамандар. Когда мы говорим про синтез, мы имеем в виду... Органикалық химияда заттарды араластыра салып дайын өнім алу деген өте сирек кездеседі. Менің пайымдауымша, олар жасырын зертханада бұрыннан ойлап табылған затты қайта жасаумен айналысады. Демек, әлдебіреу ғылыми зертханада қажетті затты тауып, оны жасаудың нұсқаулығын егжей-тегжейлі жазып берген. Қандай заттарды қосу керек, қанша минут араластыру, қандай температурада ұстау деген сияқты. Ал есірткі өндіріп отырған адамдар тек осы нұсқаулықты қайталап отыр. Ішкі істер министрі осы аптада 2023-2025 жылдарға арналған күрес жоспарын ұсынды. Бұл ел президенті былтырғы жолдауында белгілеген бір міндет. Сол жоспар бойынша енді жұмыс істейтін жастарды, қоғамдық көлік жүргізушілерін, құқық қорғау органдары және әскери қызметшілерді скринингтен өткізу көзделген.
Скринингке көбү энди карсылар да бар, өйткөнү энди ойлойт биз энди өзүн жеке онун өмүрүнө бир кол сугуп аткан сыяктыбыз. А бирок да аны алдын ала жумуш жасап, алдын ала зерттеп билмесек, жанагындай сол кезде билген кезде сонун жолун кесүүгө тоскоол коюуга, сосын жаксы мына күндөлүк өмүргө кайтарууга толук мүмкүндүк бар. Соңтан мен ойлойм энди осындай бул усунуш ретинде берилди. Казыр талкыланып атыр. Дүйнөзүлүк ден саулык сактоо уюмунун маалыматы боюнча соңгу 5 жылда Казакстанда өз-өзүнө кол салган жасөспүрүмдөр саны 37% арткан. 18 менен 29 арасындагы 6000 жаштын психикалык ден саулугу бөлүнгөн. Мамандар мунун бир сыры синтетикалык эсерткинин кең таралуу, онун тым кол жетимдүүлүгү деп отур. Казыр Казакстанда 18 миңден астам азамат эсерткиге тәуелдүү ретинде тиркелген. Ал шынайы дерек будан кеминде 5 эсе көп. Себеби бул жан саугалап мемлекеттик мекемеге жүгүнгөн, ары тиркеуге алынгандардын дерек. Ал канчама Казакстандык тәуелди экенин өзгеге айтпак түгөлү өзү де мойндамай жүр. Ауганбек Манарбекулу Мухаммедали Тилдебаев 7 күн. Хабарыбызда мугыйттын ар жагынан келген Акжолтай жаңалык менен түйүндөйүк. Елена Рыбакина алемдин эң үздүк теннисчисин жеңди. Дәл қазір Ақштың Индиан Уэльс қаласында әйелдер арасында рейтингілік турнир өтіп жатыр. Қазақстандық Рыбакина жартылай финалда әлемдік рейтингтің көшін бастап тұрған польшалық Ига Швентекпен кездесіп, айқын басымдықпен ұтты. Осының арқасында Елена алғашы WTA 1000 санатындағы жарыстың финалына шығып тұр. Бұған қоса әлемдік рейтингтегі көрсеткішінде жақсартып, 10-шы сатыдан 8-ші сатыға көтерілді. Енді 20-шы наурызда өтетін ақтық сында жерлесіміз Беларусь өкілі Арина Сабаленкамен жолығады. Сары қызымызға сәттілік тілейміз. Жеті күн тілшілерінің назарына іліккен аптаның айшықты оқиғалары осындай болды. Ұлыстың ұлы күні құтты болсын. Сіз бен біздің арамыздағы хабар үзілмесін.